Бұл керемет. Көбі шынымен де, мысалы, нақты сондай value-мен келеді, профеминист, бірақ то, что он там появился, он уже будет То есть привлекать на больше противопоставление внимания. Особенно стало сейчас на фоне ну, күнде бізде бір насилие болып жатыр, иә, күнде мы кричим о том, что нам нужен законопроект о насилии, күнде қырыс, қырғын. Ол кісі, мысалы, енді жас келген ғой, бәрібір short term memory деген аздап құлдырайды. Ал бірақ, мысалы, өткенде болған барлығы, мысалы, мен суретші болғым келген, бірақ анам маған енді аздап бір фундаментальный бір мамандық керек деген сондайды айтқан, сондайды бәрі есінде. Вот здесь стоим мы, и вот она помнит, на какой фотографии, где слева кто какой. Наверное, он просто келіп, жаңағы, объясняет тем, что да, я снял фильм там о Путине, о Назарбаеве, но я же не занимаюсь якобы, да, там, наверное, официально он пропагандой или не возвеличивает его, жаңағы, атын шығармаймыз, көрдім, жағдайларын көрдім, білдім, кеттім, соларды айтып келдім, иә, ақша салды, потому что это бизнес, ничего личного деген сияқты. То есть, наверное, это какой-то объясняется, наверное, такими вещами. Жақында мы с тетей пошли этот Қуанышбаев театрына, Сәкен Сұңқар деген неге. Біз кәдімгідей шыққанда, мен апайым кәдімгідей енді прям жылайын деп тұрып, прям ызасы шықты ғой, что я не понимаю половину из этого, о том, о чем они говорят.